Бүгін Қазақстанда жылдам шахмат түрінен балалар турнирі басталды. Жыл сайында сүрлі түрде өтетін халықаралық дода биыл алғаш рет онлайн форматта өтіп жатыр. Оған қатысушылар да жылдағыдан 2 есе көп. Жаңа форматтағы турнир жайында келесі материалда. Сағат тілі 15:00 онлайн ойын басталды. 11 жастағы Даниал Сапенов бар зейінін салып сайысқа түсуге кірісті. Бұл жолғы бәйгенің ол үшін орны бөлек. Себебі қарсыласымен әдеттегідей жүзбе-жүз жарысқа түспейді. Бәсекелесінің әрбір қадамын тек компьютер алдында отырып аңдиды. Это не так интересно. Негізінде жүзбе-жүз ойнаған қызығырақ. Себебі достарыңды көресің, адамдармен араласасың. Бұрындары онлайн турнирге қатысып көрмегенмін, бірақ қазір үйрене бастадым. Бір емес, бірнеше кезеңнен өткен соң қиын еместей көрінді. Дәл осы Данияр сияқты монитор алдында онлайн сайысқа түсіп жатқандар жетерлік. Бас аяғы 900 бала турнир ойынына қосылды. Бәріне қойылған талап бір. Бәйгеден оқ бойы озық шығу үшін 9 кезеңнен де сүрінбей өтуі тиіс. Ал сайыстың өзі 3 күнге жалғасады. Онда 10 жастан 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер бақ сынасады. Жаңа форматтағы аламанды Бәйтерек холдингі, Дәрмен Садуақасов шахмат академиясы және болашақ қауымдастығы ұйымдастырып отыр. В развитии шахматной школы Казахстана. Біз карантин жағдайына қарамастан зерек балалардың әрдайым өзін-өзі дамытуға жағдай жасау керек деп шештік. Ал оған шахмат турнирлерінің үлесі зор. Дәрмен Садуақасов, Жансая Әбдімәлік, Динара Садуақасова бастаған жолды жалғайтын жас таланттар осы жерден шығады деп сенеміз. Сондықтан балалардан тек әділ ойын күтеміз. Әділ ойын деп меңзеп тұрғаны да жай емес. Онлайн форматтағы шахмат турнирінде ымдап сыбырлап жол көрсетушілер де болуы мүмкін. Мұны ұйымдастырушылар да жасырмайды. Сондықтан да алқабилер құрамына ерекше назар бөліпті. Комиссия мүшелерінде білікті мамандардан жасақтаған. Олар қатысушының әрбір қадамын мұқият аңдып отырады. Биылғы ойын өте қатал болмақ. Қатысушыларды соған дайын болсын дер едім. Ең үздік ойыншылар Zoom мен өзге де басқа видео арқылы бізбен байланысқа шығуы керек. Оларда біздің судьялар тексереді. Егер бір күдікті жағдай байқасақ, ол ойыншыны ойыннан шығарып жіберуге дейін барамыз. Бәйгеге тіккен жүлде де аз емес. Жеңімпаздар жалпы сомасы 2 миллион теңгеден асатын олжа алады. Бүгінгі бірінші ойын тартысты өтті. Шешуші сайыс 30 тамыз күні өтетін болады. Ая Мүтәлі, Марина Иниватова, Астана Таймс.